А далее еще больше новостей. Аида Кизексенде. Рахмет, Ирина. Қайырлы кеш. Сейсенбіге келіп түскен ақпараттармен таныстыруды ары қарай жалғастырамыз. Дәл қазір көретіндеріңіз. Павлодар облысы Жылы-Бұлақ ауылында жергілікті тұрғындар мен күзетшілер арасында сұмдық қақтығыс. Азаматтарды атыңдар деген бұйрықты облыс әкімі Болат Бақауов берген рас па? Бұйрықты атуға әкім бермейді. Сонда бұйрық берген кім? Охранниктер 2-7 пистолетпен атқан. Одан 2-7 дубинкамен соққан. Қанша адамға оқ тиіп ауруханаға бірінен соң бірі келіп жатыр. Қарағандының Жәйрем кен байыту комбинатындағы жаппай төбелесті кім бастады? Осыдан кейін полиция қанша адамды қамауға алды? Шығыс Қазақстандағы Средигорный ауылында 200 адам іздеген сәбидің мәйіті қайдан табылды? Кенжесінен айырылған отбасы ұлын қалай жоғалтып алған? 1 миллионнан асатын халқы бар Шымкентте неге халық діттеген жеріне бірінің үстіне бірі мінгесіп қысылып жетуге мәжбүр? Қалаға 300 автобус алып береміз деген бұрынғы әкім Ғабидолла Абдрахмовтың уәдесі қайда? Алған 300 автобустың 100-і жүрмей тұрғаны рас па? Павлодар облысы Маралды көлінің төңірегіндегі дау барған сайын ушығып барады. Жергілікті тұрғындар мен көлді жалғалып отырған инвестор арасында тағы да шу шығып, ақыры оқ атумен аяқталды. 5 адам түрлі жарақат алып ауруханадан бірақ шыққан. Ауыл азаматтар мен арнайы жасақ арасындағы даудың себебіне Ерғанат Көпжасар үңіліп көрген еді. Маралды көлін жергілікті халық тұзды көл деп атайды. Суы жанға жайлы, тәнге дәрі. Мұндағы суларда өте сирек кездесетін Артемия Салина шаяндары өмір сүреді. Осыған дейін Маралдының суына еркін түсіп шаянын сатып жанбақ белген тұрғындар 2017 жылы көлге инвестор келгелі өмірлерінің күрт өзгергенін айтады. Қазір теңізге шомылудың өзі ақылы. Ақыры шексіз шектеулер шексуге алып келді дейді Жылы-Бұлақтықтар. Біздің малдар ана байжақ деген жерде жайылып жүреді. Соған ұлым 78 жылы ұлым мал қарауға барғанда ана районның облысында милициядар бар, охранасы бар дейді. Сол кісен салып бір қолын іліп қойып бір квадратный ағаш дейді, сонымен ұрып қарүйде инвалид болып жатырып қашты. Мұндағылардың сөзінше жұдырыққа жығыла беретін жігіттер үшін ауыл азаматтары теңізді жалғалып отырған Строй Биоресурс компаниясының аумағына барған. Айтуларынша жергілікті халықты арнайы жасақпен күзет күтіп алыпты. Төбелес төмпештумен ғана емес, күзетшілердің оқ атуымен аяқталған. Оған дәлел кездесуден кейін жарақаттанған жігіттер мен қираған көліктер дейді тұрғындар. Охранниктер 2-7 пистолетпен атқан. Одан 2-7 дубинкамен соққан. Одан мен баламды осылай ұрып кешет больницаға барып, міне балам жаңа ғана келді больницадан. Кешеден бері мен көрген де жоқпын балам. Жаңа көріп тұрмын, ұрып денесін бәрін қорғады қойған. Мәселені өз көзімен көрмеген еліміздің бас полицейі Ерлан Тұрғынбаев даудың барлығы балықтан ғана деп біледі екен. Арнайы квотаны алмаған ауылдықтар шаянды заңсыз аулап жүр деді министр. Ал ғаламторда тараған оқ атуға облыс әкімі Болат Бақауов бұйрық берді деген ақпаратты жоққа шығарды. Жоқ, бұйрықты атуға әкім бермейді. В любом случае, это охранная фирма, которая охраняла данное озеро. Шу шыққан компанияның директоры күзетшілердің көлігімен бірнеше рация арнайы құрылғылардың ұрланғанын, күзетшілердің де соққыға жығылғанын айтып отыр. Маралды көлін аттай 42 жылға жалғалған Строй Биоресурс халықпен не себепті диалогқа бара алмай жүргенін өздері де білмейді екен. Мы готовы людей брать на работу. Я не знаю почему, но почему-то у нас диалог не получается с местными жителями. К сожалению, отчасти, наверное, кто-то провоцирует, координирует. Такой исход, наверное, определенных людей больше устраивает. Қазір осы іске қатысты өз бетінше жазалау және бұзақылық бабы бойынша 2 бірдей қылмыстық іс қозғалған. Ерлан Тұрғынбаев қылмыстық істің кімдерге қатысты қозғалғанын ашып айтпады. Ерғанат Көпжасар, Информбюро, Павлодар облысы, Алматы. Ал Қарағандының Жәйрем кен байыту комбинатында жаппай төбелестен кейін 7 адам қамалды. Олар бөтеннің мүлкін тонады деген күдікке ілігіп отыр.
күдіктілердің бұзақылық әрекеттерге де қатысы болуы мүмкін деген болжам бар. Әзірге тәртіп сақшылары төбелесті кім бастағанын анықтап жатыр. Ал ұсталған азаматтардың жас шамалары 22 мен 33 аралығында. Олар жасаған әрекеттерін толық мойындапты. Қарағанды облысының Жәйрем кен байыту комбинатының жұмысшылары жаға жыртысып, оңға жуық шетел азаматы түрлі жарақат алған болатын. Сол ұсталған азаматтар өздерінің істеген, қолмен істегендіктері туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Қазіргі уақытта уақытша ұстау изоляторына қамалып, тергеу амалдары жалғасуда. Шығыс Қазақстанда бірнеше күннен бері іздестірілген сәбидің мәйіті табылды. Алтай ауданы Средигорный ауылының кішкентай тұрғыны Әлихан 17 тамыз күні аулада ойнап жүрген жерінен жоғалып кеткен болатын. Талғатовтар отбасының тыныштығы кеткеніне 4 күн болды. Кенжесі Әлиханды күллі ауыл болып іздеген. Іздеуге одан өзге еріктілер мен құтқарушылар, полиция және жергілікті атқарушы орган қызметкерлерінен құралған жалпы саны 200-ден астам адам қатысты. Бүлдіршіннің денесі бүгін өз үйінің жанындағы құдықтан табылды. Баланың денесі құдық түбіндегі лайдың астында жатқан екен. Халқының саны 1 миллионға жетіп, мегаполис атанған Шымкенттің шешілмеген мәселесі шаш етектен. Халық әсіресе әбден тозығы жеткен автобустар жағдайын ашынады. Өйткені 300 автобус аламыз деп пиарлатқан экс-әкімнің ісі 180 автобустың жүруімен ғана аяқталыпты. Бұл көмешбұлақ аялдамасы теміржолдың арғы бетіне шымкенттік тұрғындардың жетуі қиын. Кешкісін жұмыстан қайтқан жұртшылық автобустарды минуттап емес сағаттап күтетіндерін айтады. Ал кейбір маршруттардағы ескі автобустардың көлемі де тым шағын деп ашуланады. Бір сағат деп болды, бізге арасы бір 10 минут болу керек, 20 минут болу керек, жоқ қой. Қоғамдық көліктерде сағаттап күтуден бөлек автобустардың тым ескілігіне де халық наразы. Шымкент мегаполис болды деп сүйіншілеткенше, халықтың қамшын ескіні жаңаға ауыстырса игі еді дейді. Ал бұл көрініс ел арасында Карл Маркс атанып кеткен аялдама. Дәл осы орыннан халық қайтпас, Достық, Асар, Бозарық, Қайнарбұлақ елді мекендеріне жүреді. Автобустардың сирек қатынауынан ба, әлде басқалай себептен бе, жұртшылық айтыр бағыттас таксиге мінуге әуес мұнда. Ал қаптаған халықтың көрінісі күндегі жағдай. Азанда жидамайым, не кешке жидамайым, мен жар сағат болды. Әкімдік Шымкенттің 12 бағытына 180 жаңа автобус қойғанын айтты. Ал барлығы айтылғандай 300 емес, 275 көлік сатып алынды деді. Қазір қалған автобустардың қаржы мәселесі шешілуде. Тоннелден арғы бетке қатынайтын автобустардың жағдайын зерделейміз деді. Ол Забадам шағын ауданына 22 бағыттан бөлек, жаңа айттым ғой, жаңадан 16 бағытында қозғалыс ұйымдастырылды. Біз 22 бағыттың жұмысын қазір зерттейтін боламыз. Бадам өзенінен өтетін көпірдің қазір жабылып тұр. Соның әсерінен де бағыттың біраз жұмысы қиындалып жатқан жағдайы бар. Тұрғындар жағы автобус жоқта такси қызметіне халық амалсыз баратын айтады. Айтуларынша кешкісін автобустар күрт азайып, келгеннің іші халыққа толы болады. Шымкенттің жаңа әкімі Ерлан Айтаханов бірінші кезекте жаңадан қосылған елді мекендердің жағдайын қалыпқа келтіретінін айтса да, іске асырылып отырған қимылды байқамадық дейді жұрт. Шенділерді бір айға автобусқа мінгізген жарнамашыл экс-әкім кетсе де, жаңа әкімнен жаңашылдықтың лебі әлі сезілмей жатыр деп отыр қалың жұрт. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Шымкент. Биыл Жамбыл облысы жылусыз қалуы мүмкін. Облыс орталығының 80% жылу, ыстық су және жарықпен қамтамасыз етіп отырған мекеме мамандары осылай деп дабыл қағып отыр. Айтуларынша, аймақтағы көгілдір отын беруші компания олардан 90 миллион теңге көлемінде үстемақы талап еткен. Ал Қазтрансгаз аймақ бар кінә компанияның өзінде деп отыр. Астаналық инвесторлар Тараз энерго орталығын өткен жылы сатып алған. Ішкі тексеріс жүргізе бастағанда облыс орталығындағы 250-ге жуық ірілі ұсақты мекеме 5 жыл бойы ешқандай келісім шартсыз орталықтың қызметін пайдаланып келгені анықталған. Сондықтан орталық мамандары артық шығынды азайту үшін бірқатар өзгерістер енгізіпті. Мәселен, халыққа жылу тарифін 26, жарық тарифін 20%-ға төмен бағамен берген. Айтуларынша, осыдан соң Қазтрансгаз аймақпен келіспеушіліктер туындапты. Ақыры Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамы 93 миллион теңге талап етті дейді орталық өкілдері. Осы істі соңына дейін әділдікпен қарап, үстінен қосылған заңсыз қосымша төлем 93 миллионды
біздің екеменің міндеттемесінен алып тасталды сұраймыз. 350 миллионның 90 миллионы өзге мекемелер болса, қалған 250 миллионы халықтық тазы. Сәйкесінше, сол 330 миллион біз мысалы газға, тағы басқа шығындарымыз жабамаймыз деген сөз. Орталық маманы бүгінгі дейін екі мәрте сот отырысы болғанын айтады. Алайда не қалалық, не облыстық сот Тараз энерго орталығының өтінішін қарамады дейді. Ал Қазтрансгаз аймақ өкілдері өз есептеулерінің заңды екенін айтады. Сөздерінше, қос бірдей сот процесі кезінде сотқа беруші тарап өз мүдделерін қорғап шыға алмаған. Вообще сам спор начался из-за того, бұл дау ай сайынғы тұтынған тауарлы газ жайлы болған. Тараз энерго орталығы табиғи монополия субъектісі болғандықтан олардың тұтынушылардың өз категориясы болады, яғни жеке және заңды тұлғалар. Ал олар бізге берген мәліметінде газды тұтынған заңды тұлғалардың орнына жеке тұлғаларды көрсеткен. Оның дұрыс еместігін сотта дәлелдеп шықтық. Енді қаланың 80%-ын жылумен қамтамасыз етіп отырған орталық ел президентіне хат жолдап мәселелерін шешіп беруді сұрамақ. Нұрболат Жаңабекұлы, Дәулетбай Нұрмахан, Информбюро, Жамбыл облысы. Ақмола облысы Альгинка ауылында сібір жарасы шықты деген ақпаратты естігелі нұрсұлтандықтар ауыл шаруашылық министріне маза бермей жатқан сияқты. Тұрғындар аса қауіпті әрі жұқпалы індетті жұқтырған екі бірдей ірі қараның еті сатылымға шығып кетті ме деп алаңдаулы. Министр Сапархан Омаров күдіктенуге негіз жоқ деп елордалықтарды сабырға шақырды. Карантин бітпейінше ол жерден ешқандай тауар сыртқа шығарылмайды дейді. Ал індет шыққан ірі қараның еті сол күйі жойылып ешқайда таралмапты. Тек еттің 20%-ын мал сойылған бетте сол жерде жүрген адамдар өзара бөлісіп алған көрінеді. Министрдің сөзінше 5 адам әлі ауруханада ем қабылдап жатыр. Кешеден бері осы сұрақтар қойылып отыр. Сол жердегі жаңағы ауыл шаруашылық өнімдері Астанаға жете ма деген жоқ. Ол жерде барлығы қазіргі жабылған. Нұрсұлтанның тұрғындарының қауіпсіздігіне ешқандай себебі жоқ. Өзбекстанның тұңғыш президенті Ислам Кәрімовтің қызы Гүлнәр Кәрімованың үстінен тағы да бірнеше қылмыстық іс қозғалды. Өзбекстан прокуратурасының мәліметінше Кәрімова мемлекет қаражатын жымқырып қана қоймай, Өзбекстан республикасының мүддесіне қайшы келісім шарттар жасасқан. Сондай-ақ бопсалау арқылы аса ірі мөлшерде ақша ұрлаған. Кәрімованың үстінен қылмыстық іс қозғауға халықаралық заңгерлік компания мен халықтан келіп түскен хаттар негіз болған. Айта кетейік, Гүлнәр Кәрімова 2015 жылдың тамызында 5 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Сол кезде оның мемлекетке келтірген залалы 2 миллиард долларды құраған еді. Францияда әйгілі Нотр-Дам-де-Пари шіркеуіне қайтадан күрделі жөндеу жұмыстары басталды. Нысанды жөндеу 25 маусымда қорғасын мен ластанған соң тоқтатылған болатын. Осы жылдың сәуір айында тұтанған алапат өрт Париждегін тарихи нысан Құдай Ана соборының шатырымен алып сағатын мұнарасын күлталқан еткен болатын. Бұл өрт француздар үшін ұлттық трагедия мен парапар болған. Алматылықтар мен қалаға келетін қонақтардың жүйкесін жұқартқан Алтын Орда базар маңындағы көлік кептелісі әлі біразға дейін жалғасуы мүмкін. Себебі құрылысқа кедергі келтіріп жатқан коммерциялық нысандар мен жер телімдері бар. Олар мемлекет берген өтемақыға келіспей жол салу жұмысын тежеп тұр дейді Қазавтожол компаниясы. Ал кептелістен әбден мезі болған жолаушылар мен жүргізушілер таш жолдың бойындағы бетон бағаналар ел жемқорлық символына теңеген Астана ЛРТ бағандарына ұқсайды дейді. Алматыдан батысқа бет алған, батыстан келетін көлік жүргізушілері мен жолаушылар қаланың дәл осы тұсына келгенде бірнеше сағаттық кептеліске тап болады. Осы маңдағы тұрғындардың да жүргізушілерінде жүйкесін әбден жұқартып біткен. Әсіресе таңертең кешкісін сағаттап кептелісте тұрамыз деген жүргізушілер мен жолаушылар әбден наразы. Биыл күзде тапсырылуы тиіс 10 жолақты жолайрықта уақытында бітпеуі мүмкін. Жүргізушілердің өздерінен сұрап көрейік. Мына кептелісте қанша уақыт тұрасыздар сіздер? Кептеліс 2,5-2 сағат қой. Мынау таңғы 6:30-нан түнгі 12:30-ға дейін тұр, бір қалыпты тұрасыз ғой. Таңғы 6:30-нан 12:30-ға дейін. Жұмысқа. Мен осы Қарасай ауданында тұрып жатқаныма 15 жыл болды. 15 жыл тұр осы ғой. Уже 10 жылдан асып кетті ғой, 10 жылдан асып кетті. Мысалы біз жұмыс
барамыз, келеміз, қайтамыз. Ал мына қарапайым халық ертелі кеш бар ғой, мына жерде тұрады. Біреу асығып баратады мысалы. Ал жобаға жауапты Қазавтожол ұлттық компаниясы жұмыс белгіленген мерзім бойынша жүріп жатыр дейді. Тек жобалаудағы қателік, жол айрық салатын жер телімдерін босату сияқты кедергілер барын жасырмайды. Олар қосымша уақыт пен қаржы шығынын талап етеді екен. Ал көпшілік сырт бейнесіне қарап, әумин инсталляциясы немесе Астана ЛРТ-нің алматылық түрі деп қағытқан бетон бағаналар көпір жолдың тіреуіштері. Ол бөлікте 60%-ға дейін аяқталған дейді. Ал ұзындығы 4 шақырымға жуық, 10 жолақты жолдың толық бітуі о баста 2021 жылға жоспарланған дейді компания өкілдері. Биылғы жылдың соңына дейін біз жаңағы Ақсы Іргелі ауылына дейінгі жолды 10 жолақты және Асыларман жаңа тұрғын үй кешенінің маңындағы жолды 8 жолақты қып биыл қолданысқа береміз. Және де жаңағы Апорт, Леруа Мерлен сауда кешендерінің қарама-қарсысында тұрған жаңа таға тәріздес эстакаданы биыл пайдалануға береміз. Алтын Орда базары маңында құрылыс жұмыстары жүріп жатыр, бірақ тым баяу. Қазавтожол компаниясы жыл соңына дейін құны 12 миллиард теңгелік жобаны жартылай болсын тапсыруға ниетті. Бірақ дәл осы құрылыс жүріп жатқан жолдың бойында бірнеше коммерциялық нысан берілген өтемақыға келісіп отқан сияқты. Егер осы мәселе тез арада шешілмесе, жұрттың жүйкесін жұқартқан мынау бірнеше сағаттық кептеліс әлі әзір біразға созылатын сияқты. Жарас Ниязбек, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы. Тамыз кеңесінде президент Қасым Жомарт Тоқаев мұғалімдердің мәртебесі мен айлығын көтереміз деп жатқанда, Атырау облысына қарасты Қызылқоға ауданындағы бір мектепті оқу орны қызметкерлері ақтап сырлап жатты. Бұндай жағдайды мәжіліс депутаты Ирина Смирнова Фейсбукке жариялап, мектептің қай қызметкері болсын, бұндай жұмысқа салынбау керек деп мәселе көтерді. Депутаттың жазуына қарағанда, бұл Атырау облысы Қызылқоға ауданындағы Шүкір Еркінов атындағы орта мектептің қызметкерлері. Бейне жазба мен суреттерді қайдан алған айтпаған депутат, мәселе кез келген қызметкердің бұндай жұмысқа салынуында дейді. Тіпті әктеп сырлап жатқандардың ішінде жүкті оқытушылар да бар дейді ол. Бұндай жазба өзге де аккаунттарда таралған. Ал Атырау облысы білім басқармасы басшылары алғашында бұл жағдайды естімеген сыңай танытты. Кейін нақты анықтаған соң айтамыз деп ақталды. Смирнова ханымның Фейсбукта конференция жүріп жатырғанда Қызылқоға ауданының бір мектебінде мұғалімдер жаңа ақтап мектепті сырлау жұмысына қатысып атыр деп шығарып қойған суреттермен. Бұл мәселе бойынша облыстық білім басқармасы тарапынан қызметтік тексеріске мамандар нақтылан тағайындалып, комиссия тексеріске кетті бүгіннен бастап. Бұндай жағдай еліміздің мектептерінде өкінішке қарай әлі де бар. Ал мұғалімдер мен мектептің өзге де қызметкерлері өз құқықтарын қорғап қалуы некен саяқ. Жанат Молдашева, Ғани Сағындықов, Информбюро, Атырау облысы. Қазақстанда алғаш рет өткен Гарвард конференциясында өндірістегі жарақатты қалай тоқтатуға болатындығы жайлы айтылды. Ірі зауыттар мен кәсіпорындар бұл мәселемен жылдар бойы күресіп келгенімен, елде жазатайым оқиғалардың динамикасы мәз емес. Шараға демеушілік көрсеткен компаниялардың бірі Қазцинк әлемнің түкпір-түкпірінен келген студенттер мен жас мамандардың пікірін тыңдап көрді. Гарвард конференциясына 65 елден келген 500-ге жуық қатысушы Нұрсұлтан қаласында 4 күн бойы әр түрлі тақырыпта ой қозғады. Өндіріс орындарда болатын қайғылы жағдайлар мен қауіпсіздік мәселесі кез келген елде өзекті дейді. Студенттердің оған қосар өз ойлары бар. Әр адамға өз өмірін бағалауды үйрету керек деп ойлаймын. Ұжымдық жаңашырлықты арттыру үшін қарым-қатынасты нығайтып, түрлі тимбилдингтер ұйымдастырып отыру керек. Егер біреу қауіпсіздік белуін тағуға немұрайлық танытса, ұжым оны көндіре білу тиіс. Елдегі тау-кен ісімен айналысатын ірі кәсіпорындардың бірі Қазцинк компаниясы жұмысшылардың қауіпсіздігін басты орынға қояды. Қорғаушы белбеуі, жұмысшылар каскасы, қолайлы жағдай бұның бәріне тығылықты көңіл бөліп келеді. Конечно, если сравнивать нас 20 лет и сегодня... Әрине, осыдан 20 жыл бұрынғы жағдаймен қазіргі күнді салыстырсақ, өндірістегі жарақат әлде қайда төмендеді. Бірақ қауіпсіздікке жыл сайын миллиардтап қаражат жұмсасақ та, оқыс жағдайларды түбімен жою мүмкін болмай отыр.
Компания өкілдерін әлемнің әр бұрышына жиналған жас лидерлердің тың идеялармен жаңаша көзқарасы қызықтырды. Әсіресе студенттердің арнайы мобильді қосымшасын енгізу туралы ұсынысы қолдау тапқан сияқты. Сол арқылы техникалық қауіпсіздіктің сақталмауын дереу анықтап, дабыл сигналын іске қосуға болады. Айжан Оралбек қызы, Нұркен Тоқмурзин, Информбюро, Нұрсултан. Үндістанды қадит есімді баланың жүрегі көкшеттаулық Ділназ Исановаға екінші өмір сыйлады. Жүрек ауыстыру отасы сәтті аяқталып, арада 4 жыл өткенде Ділназ атанасымен бірге Үндістанға барып, қайтыс болған Адиттің жақындарымен кездесті. Көкшетау қаласының тұрғыны Ділназ Исановаға небәрі 3 жасында кеңейтілген кардиомиопатия диагнозы қойылады. Дәрігерлер жүрек тауыстырғаннан басқа амал жоқ екенін айтады. Алайда қыздың атанасы Төлеген мен Анар тек 7 жыл өткенде ғана көптен күткен квотаға ие болады. Бұл кезде бүлдіршін 10 жаста болған. Квота бойынша Ділназға Үндістанда ота жасалады. Жарамсыз жүрегі сол елде жол апатынан кейін мие өлі күйде жатқан Адит есімді баланың жүрегімен ауыстырылады. Отадан кейін арада 4 жыл өтті. Қазір Ділназдың жағдайы жақсы, дейді атанасы. Жақында олар Үндістанға марқұм Адиттің атанасына қонаққа барып қайтқан екен. Жақындары Адиттің жүрегін қайта-қайта тыңдап, көздеріне еріксіз жас алды. Өмір таңға жайып оқиғаларға толы екен. Бүгінге осы, біз өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар. Сау болыңыздар.